Ораза намаз тоқтықта дейді қазақ айтады. Соғыс болса сәлден қалады боқтықта дейді да. Жақсылан бауырымыз сол жақсылап келтіріп берді. Дін қай уақытта хақ дін Алланың ақ діні, хақ дін ислам қай уақытта таралады деді. Бейбітшілік болған жерде деді. Бейбітшілік болған жерде деді. Қараңыздар, өте керемет айтылды да. Бұл мына жаққа түйіп қойдық. Айтылатын нәрсе де, ал енді бейбітшіліксіз ол дін тарқалмайды. Пайғамбарымыз сөзі Мединаға барғанда ансарлар қандай еді? Қандай карамат еді ансарларда? Үйімізді берік деген ансарлар болды. Сол анарлы ансарлардың сондай мейірбандығының арқасында дін тарады да, әлемге кетті ол. Әлемге Мұхаммед пайғамбарымыз сөзі кімге түскен? Адамзатқа түскен ағайындар. Сондықтан бүгінгі мынау кешімізді, бүгінгі тойымызды әлхамдулилла өзі ұран қылып алғанбыз. Мешітімізде әрдайым осы жұма намазында міндетті түрде айтылады. Осы кәлимамен бастасақ деп отырмын ағайындар. Осы жерде отырып бәріміз дауыстап ля илаха илляллах Мұхаммед расулаллахты бір айтып жігерленіп алайықшы. Кәне бисмилла. Бір дауыстайық қане. Ля илаха илляллах Мұхаммеду расул. Ер кезек үшке шейін. Ля илаха илляллах Мұхаммеду расулаллах.